Сәлеметсіздер ме, қымбатты теледидар көрермендері. Эфирде «Леди Кизет» бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта Нұр Отан партиясы, Қарағанды облыстық филиалы төрағасының бірінші орынбасары, медицина ғылымдарының докторы, профессор Хадиша Базарбаевна Оспанова. Қош келдіңіз, Хадиша ханым. Сәлеметсіз бе. Сіздің атағыңыз бүгінгі күні жер жарады. Сіз өте танымал, тұлғасыз. Жергілікті билік басындағы саясаткер әйелсіз, іскер әйелсіз. Бір басыңызға атағыңыз жетіп жатыр. Әңгімемізді сіздің балалық шағыңызға бір саяхат жасаудан бастасам деп отырмын. Бала Хадиша, кішкентай кезіндегі Хадиша қандай болды? Қандай отбасында тәрбиелендіңіз? Ерке болдыңыз ба? Жоқ, ерке болған жоқ. Бізде көп балалық отбасы болды. Еркелейтін жағдай болған жоқ олды. Көбінесе мені жауапкершілік болды. Мен үлкен болғаннан кейін анау кішілерге қарап, олардың жаңағы бүкіл жағдайларын әкешіміз жұмыс дегеннен кейін көбінесе жаңағы оларға қарап, оларды сабаққа дайындап, сондай жауапкершілігім жоғары болды. Может быть, содан бері и вот жаңағы айтамыз ғой, лидерский дейді качество. Сол енді өздері інілерім мен ағаларым айтады, сен дейді, командовать любила дейді. Неліктен медицина, неге дәрігер болуды қаладыңыз? Кішкентай кезіңізде армандадыңыз ба соны? Шешеміз қатты ауыратын, жүрегі ауыр болатын. Больницаға барсам, шешемді жылап мені қарсы алды. Содан кейін ойладым енді шешемді, мен не істесемді, мен дәрігер болам. Осындай шешем ауырмасын, туған туысқандар ауырмасын деп. Сонда бірінші сол уақытта мен осылай дәрігер болам деп. Сол кезде шешім қабылдадым. Әкеміз мені еркелететін. Ең бірінші ол маған көп көңіл аударатын, қазақша үйрен, қазақша сөйле деп. Анна Каренина ма, соның кітабын алып кепті. Сол кітаптарды ол маған қазақша оқытатын. Я говорю, мен алфавитті білмейміз ғой, біз оқығамыз жоқ. Сонда ол маған үйренесің деп, орысша береді кітапты, қазақша береді кітапты. Үйрен деп, сонда мен ойлаймын, сол уақытта ол мен Қазақстанда тұрам, осы маған керек болады деп. Қалай сонда ойлағандарын білмеймін осы. Ән мен әуенге жақын болдыңыз ба? Қандай әуендерді тыңдадыңыз? Қандай музыка сізге ұнады? Қазір қандай ұнайды? Мен әндерді өте жақсы көремін, біздің Қазақстан. Әнге жақынсыз ғой әуенге? Иә, құстар-құстар деген сонда ескі өлеңдер бар ғой. Сонда мен айтамын, олар қазақтың әндері. Қазақтың әндері. Сонда көбінесе оларда не болған жоқ қой, радио. Мен даже Қазақстанда тұрғанда маған ең бірінші мен әгі самолет болды ғой. Сол уақытта самолеттер 19 000 ба, все арзан болды. Мен самолетпен ұшып барғанда келгенде маған бәрі заказ береді сол омбыда. Диск алып келші қазақша әндермен. 90-шы жылдарда, 90-да сол уақытта. Содан кейін маған айтатыны, олар мына қазақша домбыраны алып келші дейді. Мен самолетте домбыраны тасыдым. Маған бір бортпроводница біледі екен, айтады, сатасыз болсын домбыраны дейді. Жоқ, мен туыстарым тұрады, сонда домбыраны алып барамыз. Осынан домбыра келем, сол жерге оларға сыйлық ретінде домбыра апаратын. Олар керемет қуанатын. Әрбір үйге барсаңыз сонда омбыда, сол уақытта 80-90 жылда әрбір үйде мына домбыра. Неге жаңағы төрге биіктер қоятын домбыраны, қабырғада домбыра дейді. Әр қазақтың. Әр қазақтың үйінде сонда домбыра болатын. Маған сонда айтады, бәрісі сонда мен былай ойламаппын, келгенде былай маған айтады, сен бәрі осы домбыраны бәрін сен әкелдің дейді. Сол сыйлық ретінде осы домбыраларды сол уақытта, сол балашақта, сол жаңағы әкешім сағынған Қазақстанның несі, жаңағы бәрібір код дейді ғой қазір. Елбасы жаңағы рухани жаңғыруда код дейміз, да? Сол мега ұлттық код. Сол ұлттық код, мне кажется, жаңағы бәрібір бізде қайда тұрса да адам, ол осы ұлттық код бәрібір беріледі адамға. Бұрынғы уақытта мен аңсайсыз кеңес дәуірінен. Сіз артыңызға қарай үміді сағынатын бір шақтар бар ма, есіңізге түсетін ностальгия? Былай қарасақ, әрбір өмірі, допустим, 70-80 жылдары, 90-шы жылдары, 2000-2001 жылда, 21 век дейміз, да? Вообще, каждый год, в общем, в любом своем эти изменения, өзінің несі бар, плюстары бар. Өзінің қызықтары бар, шыжықтары да бар, қызықтары да бар. Сонда былай қарайтын болса, қазір да қызық уақыт. Қалай ойлайсыз, тағдырды өзгерту мүмкін бе? Адам өз тағдырын өзгерте ала ма? Өзгертеді. Кейбіреулер айтып жатады, жоқ, ол маңдайға жоқ. Жоқ, өзгерту керек. Адам ойлану керек, өзгерту керек. Ол сылтау шығар, иә? Сылтау дейді. Мынау неде мен жаңағы кітап жазып жатырмын, лидерство деген кітап. Сол аман болса кітап, да, кітап шығады.
практика лидерства дейді. Практика лидерства, алгоритм успеха деген кітап, Алла Мантықпасы шығады, соны уже екінші жыл мен жасаватырым. Сол кітапта мен жазған, мысалы, жаңағы алгоритмдер, қалай не істеу керек адамға, мысалы, комфортное состояние дейді ғой, көбінесе жастарда. Мысалы, бізді, ну, адамдар уже, ата-аналар көбінесе, мынау үйренген комфортный состояние дейді ғой. Осы үйренген үйге келеді, тамағын ішеді, телевизор көреді, сосын нетеді. Содан кейін олар біраз уақыт өткеннен кейін ойланады. Ойбай, біз мына басқаларға қарағанда бізде мынандай анадар жақсы тұрып жатыр, біз неге мынандай тұрып жатырмыз дейді. Баласын оқытайын десе, қаражат жоқ та, оны қазір ойлану керек. Жаңағы әрбір, мысалы, жаңағы инструменті господдержки дейді ғой, мемлекет көп қазір жағдай жасап жатыр, бағдарламалар бар әртүр. Сол бағдарламаларды қолданып, тырысып, олармен, мысалы, жаңағы сол программаға кірейін. Мен, мысалы, бірдеге нетейінші, оны балаларды көрсе, мысалы, әкешіше тырысып жатса, бірдеге жасап жатса, тіршілік көрек дейді ғой да, соны көрсе, балалар да сондай жасайды. А біздің жаста көреді, олар көбінесе әкешішесін қалай өмір сүріп жатқанын көреді да, өзгермейді. Өзгермейді, сол қалпыда қалады. Бірақ та, біз енді, мен оны не себепті айтып отырым, мысалы, жаңағы бізде қабылдау бөлмелері бар ғой. Общественный приемный дейді партияда. Қоғамдық қабылдау. Сол қоғамдық қабылдауға 5000-нан астам адамдар келеді. Әрбір мәселемен келеді, проблемалармен. Соның ішінде қарағанда, бүгін даже бір апай келді, 67-те өзі. Апай келгенде, ол уже жаңағы үйренгені дейді. Егер сіз жассыз ғой әлі, уже пенсияға шыққаннан кейін, мысалы жаңағы 58-де, да, пенсияға шыққаннан кейін, олар ойлайды, өмір бітті, все, пенсияға шықтым. Әзір болса бір жыл тағы жұмыс істейді, и сосын ана балаларына қарайды, ана басқа немересіне қарап отырады. Қарағаннан кейін, балалар да оларға енді, сосын көңілдері ертең, олар, ол адамдар, енді, күндегі өмірлері скучный дейді ғой да. Жас қыз келіншектерге жаңадан отбасын құрып жатқан немесе жай мен сияқты өзіңіздің ізбасарларыңызға қандай кеңес берер едіңіз өмірлік тәжірибеңізден? Қандай алдыға мақсат қоя білу керек? Қиыншылықтарды қалай жеңе білу керек? Менің өмірімде жаңа жас бала кезімнен жаңа студент болғанда алдыма мақсат қойып отырдым. Қазір де мысалы неше жаста болсақ та алдымызға мақсат қойып отырмыз керек. Мақсат қойғанда адам жаңағы тырысу керек, жағдай жасау керек. Осы мақсатқа жету үшін жағдай жасау керек. Жаңағы мен айттым ғой, қорықпау керек. Ең біріншіде қорықпау керек. Көбінесе біз айтамыз ғой, комфортный дейді. Көбісі жайлы, жайлы сонда үйреніп қаламыз. Адам сол үйренеді де, осы комфортты шығалғысы келмейді, шыққысы келмейді, шыққысы келмейді де, соған үйренгеніге шығу керек, өзгеру керек. Мысалы, жаңағы біз айттық қой, ана жаңағы әйелге байланысты отбасыда, мысалы, қоғамда да қандай өзгерістер болатын болса, ол бәрі әйелге байланысты. Мен қарап отырмын да, әйелдерге байланысты. Мысалы, жаңа депутат әйел болатын болса, немесе бастық әйел болатын болса, ол бүкіл жағдайларды қарайды. Мысалы, жаңағы жұмыскерлердің де жағдайын қарайды. Жаңағы жұмыста жаңағы мақсаттар қойған мақсаттарға жетуін, жаңағы міндеттерді орындау, мақсаттарды орындау. Содан кейін әрбір неден былай қарап тұрады. Отбасы, балашаға болу керек. Жаңағы айтып отырмын ғой, ертең адам бүкіл мақсаттарын орындап, бірі орындалмаса, жаңағы да, все равно адам успех и счастье дейді ғой, счастливый человек, успешный человек. Толыққанды бақытты бола алмайды. Бақытты бола алмайды ол адам. Өзіне көңілі толмайды. Көңілі толмайды. Әрбір салада, жаңағы әрбір жаңағы бақытта өз өзін көру керек. Біздің әлгі школа политического лидерства аманат дейміз ғой. Біз сонда жаңағы әйелдермен жаңағы тренинг өткіземіз, семинар өткіземіз, оларды үйретеміз. Жаңағы өзгеру дедім ғой. Оларды мысалы жаңағы таныстырамыз. Қандай біздің мемлекеттік бағдарламалар бар. Ол бағдарламалармен қалай қолдануға болады, қалай өзі, мысалы, өзі жаңағы сашам дейді, да, свое дело открою дейді, мысалы, бизнеспен жұмыссыз отырым дейді көбісі айтады, да, или мен жаңағы айтындай пенсия шықтым дейді, пенсия шықтым, тамаша ғой, пенсия жүріп жатады, сен мына свое дело открою.
открой свое дело, тоқтама. И сондай біз помогаем, допустим, ага райондарда, ауылдарда біз сондай елдерге тырысып, өзім ашам дегенге көмектесеміз. Мысалы, несие алады. Мысалы, мемлекеттерін қандай, мысалы, көмегі бар, сол қаражатты, немесе жаңа несие алады, жаңа өз несін ашады. Сондай болу керек дедім. А алдында осындай лидер әйелдер болу керек. Олар жаңағы басқаларға, жаңағы басқаларға жол көрсету керек, көмек көрсету керек. Қош бас. Сіз асыл жар, аяулы анасыз. Отбасын сақтап қалудың қандай құпия сырларымен бөлісер едіңіз? Ең бірінші жастар бақытты болсын деп. Ол бақытты болу үшін олардың алдына жаңағы жеңілдіктерді жасау керек. Қалай жасау керек? Мысалы, жиналған қаражат, мысалы, несие алмай, мына жастарға, мысалы, ипотекаға қаражат бөліп, да, ипотекасын ашып берсе. Ипотека. Пусть даже бастасын, көп болмасын, даже $200 салып берсе ішіне, да? Ано жаңағы ипотека $200, жастар сосын ары қарай қосып, жастарға жол көрсетеміз. Осылай жасау керек дегенде. Екіншіден, мысалы, сол қаражаттарына пусть они свадебное путешествие. Басқа көбінің жағдайы болмай ғой. Мысалы, басқа мемлекеттерге барып, демалып, немесе жаңағы көбінесе қазір интернетте бар, сол жастарды мен олармен бірге поддерживаю их жастарды. Олар мысалы өзі своё дело какое-то открыли. Сән жағынан алсақ, сіз талғампаз адамсыз ба? Өзіңіздің бір стиліңіз бар ма, бағытыңыз ұнайтын? Ең бірінші жаңағы айтып отырмын, адам өзі ішкі дүниесі таза болу керек. Содан кейін йога деген бар, йога көп жыл мен занимаюсь йогой. Йога өзі бір упражнениелер бар, кейбіреулер айтады, оны йога бір, мысалы, бір жыл, екі жыл мен бардым тренермен. Содан кейін үйреніп алдым да, үйренгеннен кейін уже өзің сен жаңағы тренажерға бармай, өзіңді жасауға болады. Тағамды дайындауға ерінбеу керек әйелдерге. Мен үшін, мысалы, да, мысалы, мен демалыста отбасыма... Асы мәзірін жақсы көресіз бе? Жақсы көрем. Жоқ, мен әнді қалай, сондай жақсы тағам дайындап, көңіл бөлем, жақсы тағам жасап, өзіміз сондай көңілдей отырамыз. Маған жолдасымен балам рахметін айтады. Это тоже процедура, ол да ерінбеу керек. Дисциплина болу керек. Дисциплина дегеніміз, бұл жаңағы 5-10 минуттың заттары ғой. Жаңағы мен айттым ғой, ең бірінші таңертең тұрғанда... Ол да тәртіп. Тәртіп. Мәдени, ішкі мәдени. 15-20 минут маған айтады ғой бәрі. Вот там тамақ, анандай худею, мынандай диета деп. Никогда диета ұстаған жоқпын мен. Диета ұстаған жоқпын. Жаңағы ең біріншіде, жаңағы таңертең тұрды ма, 10-15 минут гимнастика жасау керек. Менің йогам бар. Бірнеше упражнениям бар, қайда жүрсім де, неге барсам да, күреді бар, әгі гостиницаға барсам, ол даже орын болмаса, мен обязательно расселюге 10-15 минут жасайын. Адам ойланады, жаңағы энергия пайда болады. Содан кейін душ қабылдайсын де, ет жұмысқа кетесін. Кешке де солай, шешімді мен таңғалатым, қандай қиын жағдайларды, қандай қиын өмір сүрді, қаншама балалармен, бірақ та всегда сабырлы болды. Таңертең тұрса, у меня мама так же делала. Ол таңертең тұрса, пока она гимнастикасын тамаққа келмейтін, даже маған келгенде мен шақыратым. 5-10 минут өзінің аяғына аяқтар ауыратын, массажын жасап, кремдерін жағып, бәрін етіп, бұрынағы айтады ғой, дәретін алған сияқты. Әдемін етіп, сосын неге шығатын, столға шығатын. Вот это вот дисциплина, это адам, мысалы, не керек, сондай бұл дисциплинаны көргеннен кейін үйдегілерді солай жасайды. Өзіңіз өмір бойы армандап, бірақ кие алмай келе жатқан бір киім дүниеңіз бар ма? Жоқ, ондай жоқ. Бәрін кидіңіз? Бәрін кидім. Енді сізге қарап мұны сұрамау мүмкін емес. Сіздің жасыңызды мен білемін. Бірақ әзірше құпия бола тұрсын, бір интрига болсын көрермендерге. Қалай осы келбетіңізді сақтап қалдыңыз? Бір өзіңіздің бір арнайы рецептіңіз бар ма? Өйткені мен өз басым таңғалып отырмын. Өзі жоспарлау керек. Осындай уақытта, мысалы, біз демалыста 3-6-ға дейін өзі подружкам бар, олармен, жолдастармен, подружкалармен біз бассейнға барамыз. Бассейн у нас, допустим, спорт, өзі бәрі біледі. Яғни бәрі бір, спортқа көңіл бөлесіз. Бәрі біледі. Біз енді мен сағат 3-те баратын болғаннан кейін, мен отбасымның жаңағы тамағын, недерін, бәрін әпидемі жасақ қоямын. Мен уже 3-тен 6-ға дейін ешкім мені не беспокоит. Біз уже жол с подружкалармен жаңа кездесеміз.
Онда жақсылап психотерапия дейді ғой, әңгімелесеміз, көп заттарды шешеміз, позитив. Біз бір-бірімізді мынандай жетістікке, мынандай жасадық, мынандай істейікші дегенде подружкаларым бар, сонда біреу мынандай демалуға, мен барып келдім, осындай жақсы жер бар екен, демалысқа баруға бөлісесіздер, бірге барып бөлісеміз, бір-бірімізге релакс получается. И заодно біз бос уақыт кетірген жоқпыз, спорт, бассейн. Хамам, сужерде, сюрлюсы, вангулесим, шаемызды шемыз шутермызпын. Адемы боп, мен уже психорелакс алып кеп, иго келемізді от посмажды. Позитивті болу керек. Даже мен балам айтады, мама, вот у тебя правильно, дейді, мен әрбір жағдайлар кебірілер болады ғой, мен ойлайым, бұл маған сабақ болады деп. Бір кебірі жағдай, әр түрлі жағдайлар болады. Бізді енді салада жүргенде, саясинеде жүргенден кейін, көп жағдай болады да, мен ойлайым, бұл маған сабақ болды. Мына жерде маған жаңағы осылай тәжірибе, өмірлік тәжірибе. Әр кездескен адамнан сіз бір тәжірибе алдыңыз. И жаңағы кейбірі, жаңағы айтамын ғой, жақсы адамдармен кездесеміз, жақсы адамдардан мен өзіме әрбір энергия аласыз. Энергия аламын, жақсы энергия аламын. Сосын өзімді сабақ аласыз. Сабақ аламын, әрбір энергия дейміз ғой, сондай бәрін мен бергім келіп тұрады. Содан кейін мен өмірде алған сабағым, жаңағы осы қарапайым болсаң, сен тіл тапсасың. Өзім қарапайым адам болғаннан кейін ол тез арада әрбір адамдармен қарап қатынаста болады. Екіншіде алдына қойған мақсаттарға жетеді, тез жетеді. Істеген жақсылығы, осы жақсылықтар, бәрі істеген жақсылықтар қазірдің рахатын көріп отыр. Істеген жақсылығын өзіне болмаса да жаңағы балаларына. Мен ойлаймын, мен істеген ана балаларға, жастарға көп көмектесесің дейді ғой. Менің жастарым бәрі маған айтады, жолдастарым да айтады, сен жастарға көп көмектесесің дейді. Олармен жаңағы жұмыспен оларды қамту, немесе ол жаңағы бағдарламалар бар соларды. Мен ойлаймын, мен ол балалар келгенде, мен өзі баламды алдына ойлаймын. Осы менің де балам, басқалардың мысалы ондай жағдайы жоқ. Мендей жағдайымда да, біз менің балама да сондай жақсылық болады. Менің баламда біреуге келетін болса, оған да осы мен істеген жақсылығымды менің балама да жасайды дегенде. Соны ұмытпау керек. Орындалмаған армандарыңыз бар ғой. Енді Алла жазса, мана сен немере көрсем, армандарым немере көр. Сол немерелерге да жақсылық, сол немерелеріме осы қандай бар, мысалы жаңағы айттыңыз ғой, қасиет, сол қасиеттерді жаңағы ұлттық код дедік қой. Менің ұрпақтарыма сондай. Сіздің немерелеріңіз ең бақытты немерелер болар. Алла тәуба. Міне, қымбатты көрермен, бүгін бағдарламаның қадірлі қонағы болған ерекше кейіпкеріміз Хадиша Оспановамен болған әңгімеміз осындай. Мен өзім, өз басым ерекше бір күй кешіп, әсер алғандаймын. Сіздер де сондай деп ойлаймын. Ендеше келесі дидарласқанша сіз бен біз бірге болайық. Аман жүрейік. Сау болыңыздар.